Мұнайшылар арасында өткен республикалық үздік маман 2017 байқауының жеңімпаздары марапатталды. Жаздың аптап ыстығымен сақылдаған сарай азға қарамастан кен игеріп, қара алтын өндіретін еңбеккерлер бір апта бойы өзара мықтыны анықтады. Байқауға еліміздің әр түкпірінен 3000-ға тарта жұмысшы қатысты. Ал қорытынды кезеңде ұңғымаларды зерттеу операторы, мұнай жабдығын жөндеуші, токарь, дәнекерлеуші сияқты 130 еңбеккер шеберліктерін сынға салды. Жеңімпаздарды анықтаудағы басты өлшем ретінде олардың кәсіби машығы, қауіпсіздік техникасын сақтауы мен тапсырмаларды орындау жылдамдығы назарға алынды. Жүзден жүйрік шыққандар үздік маман төсбелгісі мен қомақты қаржылай сыйлықтарға ие болды. Байқау тартысты болды. Бірінші кезекте білімімізді көрсеттік. Білім бойынша бірінші орынмен шықтым. 50 сұрақтың 49-ына жауап беріп, одан кейін ары қарай Қаражанбас кен орнына барып, практикадан жарыс болды. Содан бірінші болып, осы бірінші ойынды алып жатыр енді. Өндірісте біліктілік мол, тәжірибесі мол азаматтардың жұмыс істегені әрине ең маңызды болып келеді. Мұнай өндіріп жүрген, мұнай өндеп жүрген, тасылмалдау жүрген, басқа да сервистік қызметтер көрсетіп жүрген азаматтардың деңгейіне байланысты. Өйткені негізгі біздің табыс көзіміз осы азаматтардың жаңағы еңбегі арқылы келеді.